Петропавлдағы дельфин спорт мектебінде суда жүзуден облыстық чемпионат бастау алды. Дәстүрлі сайысқа 200-ге жоқ жасөспірім қатысып жатыр. Екі күнге созылатын жарыста жеткіншектер баттерфляй, еркін брас және шалқалап жүзуден бақ сынасады. Ашық чемпионат ұлы жеңістің 77 жылдығымен отан қорғаушылар күніне орай ұйымдастырылды. Жарысқа қатысып жатқандардың бірі Валерия Бентя. 11 жасар петропавлдық жеткіншек 4 жылда жүзімен айналысады. Қатты қобалжығанына қарамастан бұл сында ол уақыт көрсеткіші бойынша өзгелерден озып шықты. Мне кажется, что я сегодня хорошо себя показал. Бірінші сында өзімді жақсы көрсеттім деп ойлаймын. Енді қазір брас стилі бойынша сынға түсемін. Өзіме онша сенімді емеспін. Алайда бірінші болуға тырысамын. Келешекте әлем чемпионы атанып, балаларды жаттықтырғым келеді. Ал Кирилл Бобылев 14 жаста. Суда балықша жүзетін спортшы додада 50 метрлік қашықтықты еш қиындықсыз бағындырды. Айтуынша, ең бастысы техника мен жеңіске деген құлшыныс болу қажет. Плаванием я занимаюсь 7 лет. Кроль стилі бойынша жарыстым, қиынға соқпады, төзімділігім баршылық. Қарсыластарымда осал емес екен. Қазір енді браспен жүзуге дайындалам. Мен үшін бастысы нәтиже. Жалпы бүгінгі чемпионатқа жасы 8-ден асқан жас өспірімдер қатысып жатыр. Екі күн бойы өтетін сайысқа облыстан 200-ге жуық спортшы жиналған екен. Дені петропавлдықтар, Қызылжар мен Ғабит Мүсірепов аудандарынан келгендер. Олар бүгін 50 метрге кроль мен брас әдістері бойынша жүзсе, ертең баттерфляй мен шалқалап жүзуден сынға түседі. Буквально недавно вернулись с соревнований 2 дня. Біздің спортшылар 2 күн бұрын жүзуден республикалық чемпионаттан оралды. Онда 12 медаль жеңіп алдық. Жалпы командалық есепте жақсы нәтиже көрсеттік. Облыс чемпионатының жеңімпаздары Тараз қаласында өтетін республикалық біріншілікке қатысады. Самал Жүнісова, Азамат Баймұқан, муниципалдық телеарна.